Шымкенттік Карлсон аталған ұры қолға түсті. Ғимараттардың шатырынан кіретін күдікті қазір тергеушілерге жауап беруде. Қала шетіндегі Қайнар Бұлақ саяжайында ұрлық көбеген соң полицейлер іске кіріскен. Тоналған дүкендердің түгел төбесі бұзылғаны анықталды. Сөйтсе ұрлық жасаған үшін бұрында сотты болған жергілікті тұрғын ғимараттардың шатыры арқылы кіреді екен. Осылайша ол қос дүкеннің кассасынан ақшалай 130 мың теңге, тағы біреуінен смартфон, ішімдік пен темекі өнімдерін жымқырған. Тергеу барысында саяжай тұрғынының велосипедін мініп кеткені, одан кейін зейнеткердің ұялы телефоны мен киім-кешегін қолды еткені де белгілі болып отыр. Оның қазір өзге де қылмысқа қатысы бар жоғы тексерілуде. Жәбірленушілерге келтірілген шығын көлемі 1 миллион теңгеден асады. Қазіргі таңда аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыс кодексінің 188 бабы 3 бөлігінің 3 тармағына сәйкес қылмыстық іс тіркелген. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Күдікті тұлға уақытша ұстау изоляторына қамауға алынған.